Енді отандық ғалымдардың зерттеу жұмыстары өндіріске енгізілсе, олар салықтан босатылады. Бұл жастарды ғылымға қызықтырудың бір тәсілі болмақ. Жалпы елімізде тәуелсіздік алған жылдармен салыстырғанда ғалымдардың саны екі есеге азайған. Ол құқықтың орнын толтыру мақсатында біршама бастама қолға алынды. Тек қана ғылыми дәрежеге үстеме ақы алатын ғалымдарымыз әр ай сайын өзінің жалақысына. Енді тек қана ғылыми дәрежеге ғана емес, ғылыми атағына, яғни ғылыми дәреже деген PhD, ғылым кандидаты, ғылым докторы деген сияқты ғой. Енді оған қоса профессор, доцент деген атақтар болса, сол атаққа қосымша ай сайынғы біздің ұстаздарымыздың және оқытушыларымыздың жалақысына қосылатын үстеме ақыны біз белгілеп отырмыз. Қазіргі заңды қарайтын болсақ, жас ғалым деген ұғым жоқ. Бірақ заңның ішінде ол бірнеше мәрте қолданылады. Сонымен қатар министрлік жас ғалымдарға арналған гранттық қаржыны бөледі. Және де біздің президенттің сөздерінде де жас ғалымдарға қолдау жасау деген қолданылады, бірақ заңда оның ұғымы ашық көрсетілмеген.